Kumbat dostlar, armıstılar YouTube kanalının patbeşikleri. Bugün sizlerimin birge köktem mezgili, yani ol ғашық болатын mezgili. Sonuçtan da birinci kızbin kalay kezdesu gerektiğin, және de kezdesuде kalay сөйлеу gerektiğin үйрететін болам. Оған көмектесуге менің Галек досым көмектеседі. Хош келдің, Галек. Хош көрдік. Әдең күтсін ғой? Қой, братандар, не атпа оды? Ешқандай жақтың ғой? Сен обырсасың. Братан, ей, сен обырсасың ғой? Білсе, ұятпа оды ғой? Ей, білмей! Сен еркек сон ғой? Сен қыздың обырсасың тек қана. Я, осы айт. Қымбат достар, қызға біріншіден ғашық екеніңізді айтпауыңыз керек. Айтсаңыз, тәлпіштен өзінше болып қалады. Сен негіз, нормально ғойсың, сәл. Толықтың болмаса ше. Әзіл ғой, әзіл ғой. Содан кейін ауыл кішкентай. Ауыл кішкентай болғаннан кейін бір-бірін таниды. Сондықтан да танығаннан кейін жайлап отырып әңгімелескенің жөн. Кет, Галек, отыр. Галек, дұрыс тауып шық қызсың. Ойбай, қайда отыр. Қымбат достар, бетегеден биік, жусаннан аласа ғой, әңгімеңіз сыпайы түрде жарасу үшін отырып әңгіме айтқаныңыз жөн. Содан кейін қыздарға ұнау үшін романтик болу керек. Романтик болу үшін өлең керек. Галек, кітапта келдім ба? Кітапты мен әкелуім керек па не? Бізде болсын. Кешіріңіздер, романтик болғаннан кейін керемет өлеңдер оқылды. Мысалы мынадай. Таңымсың, нұрын төгіп атар таңымсың, басыңа біткен бағымсың, бұлақтан мөлдір тамшы болып аққан ағымсың, сен менің ғана жанымсың. Е, қой енді оның мен точно ұят болды деп жатырмын. Обырсасың ғой сен, қызым, обырсасың ғой. Айтпасай маған. Обырсасың ғой, сәл шыдашы. Қызым, қойшы. Кешіріңіздер, осылай, құрметті достар, одан кейін қыздың қай жақтан екенін тегін сұрап алғаныңыз жөн. Егер де бірдей рулас болмасаңыз, махаббатыңыз сол жерде бітті дей беріңіз. Сен әкең аты? Қайырғали. Қайырғали? Анау Автузай дейтін Қайырғали аға ма? Иә. Е? Сен менің жеңім екенсің ғой? Мен сені боқтауға правам бар. Ей, сені? Ей, жүрді, обыр-обыр деген сайын сен боқтап баратсың ғой сені? Е, мыңқылдамай жатыр, е!